Сәлем, сәлем, достар! Достар, біздің арнамызға қош келдіңіздер. Бүгін бізде жылдырлақ мантыларды жасайтын боламыз өзіміздің қолымызда. Қараңыздар, Осындай заттар бізге керек. Керек заттар осындай. Осылар таныстырмақтан бұрын сіздер бізге лайк басып, подписаться етуді Басуды ұмытпаңыздар. Ендеше кеттік. Бізге керек осындай көздерін, ауыздарын салу үшін бізге осындай фломастерлер керек. И осындай Жылтырақ мантыны Жылтырақ жасау үшін. Мантыны жасау үшін осындай екі жылтырақ алдық. И сосын осындай шариктер керек. Пласталин. Пластилиндер керек. И Пластилиндер. скотч керек, қайшы керек. И мынау несі? Синтепон Телефон. и жіп керек, иә, бізге. Крем. Мақта, мақта. Крем керек. Әкел, берші маған мантыны. Көрсек, көрейін. Маған бер. Мінекей, достар, мінекей, біз жасадық қолымыздан. Өзіміз. Кішкентай қылып жасадық. Біздің шариктеріміз, көк шариктеріміз кішкентай екен. Сол үшін мынау жылтырақ мантымыз кішкентай ғана болып қалды. Тиіспе, Әдикуш, Айнат. Мінекей, әдемі болып шықты. Осындай қылып қазір әр түрінен құлай деп жатыр. жасайтын Біз боламыз. синтепоннан да Көрдіңдер ма? жасаймыз. Күшті болып тұр, мінекей. О, сәлем, достар, қалайсыңдар? Ерке қыздарға лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал, кеттік. Бірінші болып мен жасаймын. Жасай беріп тұр болмаса да. Жоқ, бір бір Жоқ. жасап көрейік. Қараң, иә, бірінші болып мынаны істейік, иә? Мына жерден қиямыз қазір, достар. Мен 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 Мам, бір бірден істеймін. Ана қатты қиып тастамай, мына бір жерлерден қияйық. Мына жерлерден қия ғой, кел. Сол жерлерден қиямыз алдын ала. Бұл жер емес. Так, енді Бұған мен мынандай синтепон салып көрейікші. Синтепон саласың ба? Давай, жақсы. Бұның ішіне қазір толтырып синтепон саламыз жайлап жайлап. Айнат, сен де біреуін алып істей бер. Мынаны алайын. Қи жаным. Кішкене сулау керек. Жоқ, жоқ, суламайсың. Жайлап жай, кішкентай аз аздан сала бер. Аузын кішкене Тұршы маған. кеңейтіп ашып аласың. Мінекей. Вау, достар, давай кеттік. Бұның ішіне ішіне мынандай Жоқ, жоқ, оны болмайды, оны салуға. Онда мен осындай Фломастер саламыз, иә? Фломастер Давай, емес. біреуін ашып. Фломастер, а, ой, не, пластилин. Мен де фломастер. Сары түрін сал, ақ түрін. А, жоқ, сары ғой, сары түрін. Сала бер, иә. Ана кішкене аузын кеңейтіп ашып тұрып салып жібересіңдер, иә? Аузын біреу ашып тұру Әкел, керек. сен менің қолымды түсіріп тұр. Мен ашып өзім салып беремін. Осыларын толтырып толтырып ішіне қазір. Синтепонға қарағанда пластилинді салған оңай негізі. Иә. Синтепоннан қазір көп толтырып отырамыз салып барлығында. Ал пластилиннен сразу Ал үшін мен бүйтіп аламын. біреуін салып Күшті ма? Достарына қараңыздар. Ал үшін мен бүйтіп аламын. Міне, осылай мама салып жатыр. Достар, мінекей, шариктен синтепон салдық әдемілеп. Мінекей, о, күшті болды. Мына гелевый шариктерді қолданған жақсы. Енді бұған әдемілеп Сурет. суретін, аузын Басында саламыз. Корона салып қойыңызшы. Корона мына кішкене, мына қарасын алу керек қой деймін. Сарысын деңізші. Мына онша не қылмайды екен ары. Иә. Мына қарасаң, мынау жұмсақ, әдемі бар ғой. Басып отыра бергім келеді. Так, басқа фломастер, көк фломастермен салып көрейін ба? Міне. Мына қара, достар, түрі онша көрінбей қалды, иә? Мама, сіз басқаша қылып салдыңыз ғой. Бола берсін. Осылай салуыңыз керек қой, қараңызшы. Ештеңе қылмайды. Сіз былай салып жібердіңіз ғой, қараңыз. Осылай теріс жағынан да осы. Тұрмайды, Осы. мына былай қарай тұрмайды ғой шарик дегенде, не болып кетті? Не? Сопақ болып кетті ма сосын? Мына мен корона салыңыз. Мына сары цветпен. Корона. Достар, міне, біздің жылтырақ мантыларымыз осындай болып шығып жатыр, күшті болып. Ау, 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 қане, Айока да бірдеңелер жасап отыр. Фломастер ма? Жаным, жаным, бірдеңелерді айтып жатыр. Мына жақта Аянат сарысын жасап жатыр. Қазір біразын жасап алайық, сосын қайтадан қосамыз, иә, камераға. Адикуш енді ана жасаған жылтырақ мантының сыртына крем істеп жатыр. Крем жағып жатырмын. Өйткені мынау жылтырақ дұрыс жабысу үшін. Осылай крем. Сыртынан ана жылтырақпен істеп шығамын дейді. Қайтадан көздерін қайтадан жасамасаң, кетіп қалмай ма екен? Кетіп қалды уж. Кетіп қалды ма? Қайтадан қазір көздерін бәрін салып шығасың. Мама, аузын істеп. Жоқ, бірінші жылтырағын сеуіп Аузын алсайшы. істей алмай жатырмын. Жылтырақты сеуіп шық әдемілеп. Қалай істейсің? Болады қазір. Достар, сары шарикті кесіп алдық. Енді бұның ішіне мынандай фломастерлер толтырып жатырмыз, мінекей. Фломастер. А, фломастер дей бермеймін мен, пластилиндерді фломастер дей бердім ғой. Ама осылай орай ма? Так, өзім орап беремін қазір, сендер орай алмай отырсыңдар енді. Күшті болып шығып жатыр, иә. Міне, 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 міне. Мынаның аузын былай жасаймыз. Әкел. Аузын бүйтіп ораймыз да. Қиып алған резинканың ана бас жағын тастамаймыз, қиып аламыз осындай қылып, иә, барлығын. Тұр, мінекей, мынаны да қиып аламыз. Неге өйтіп қиып алып? Қазір сабақтың орнына осымен не істеп шығамыз, орап тастаймыз да, сабақты орап отырғаннан. Мама гений. Осылай. Әке, маған сарыны бер. Сары ма? И міне, қараңыздар, достар. Әкел. Осылай шықты. Жылтырлақ. Мінекей, достар, мынау шариктің ең басындағы ернегі ғой. И мынаған, мінекей, қиып алған жерімізге осыны алып Байлап жатыр мама. Байлап тастаймыз да. А, Андай. шарик Маған байлағандай ма? И жіппен айналдырып отырғаны. Ой. Мама, мен кіші істеді. Иә. Өйстіп тастаған жақсы. И мына бір жерін кішкене қиыңқырап жіберсек, Иә. мантушка болып тұрады. И мантының басын осылай орақ қойғандай болып тұрады да. Достар, мына қараңдаршы, үлкен шарикпен жасаған жақсы екен, иә, үлкен болып шықты. Мынау кішкентай шарик біздің үйдегі. Иә. Мына кішкентай болып қалды. Енді үлкен шариктен үйде бар, мына сатып Бере алдық. түс, мама, сарыны. Үлкен болды енді. Сары маған Қазір берші. сен алып жасай бер. Так, мына жерге енді қазір көкпен. Мінекей, қараңдар, күшті. Иә. Күшті, басып, тек бүйтіп бүйтіп басып басып тастай бересің. Иә. Енді мына кішкене формасын шығарып алайық, мінекей, осылай. Мантушка. Күшті мантушка болды, мінекей. Енді көзін Сурет. саламыз. Осылай мама Мінекей, көздерін көзін салып жатыр. салдық. И мына жерде бүйтіп тұрған, күліп тұрған аузын саламыз, ку-кук, ку-кук деп. Достар, сатып алудың қажеті жоқ. Сатып алған жылтырақ мантылардың иістері өте жаман, иә. Көрсетіңізші, мама. Қазір көрсетемін. Одан да осылай, мінекей, үлкен гелевый шарик алыңдар и осындай пластилин алыңдар да, жасап алыңдар, міне, болды. Күшті. Күшті болды. Ішіне, бұның ішінде пенка құйсаңыздар, вообще күшті болады. Пенка құйсаңыздар. Жоқ, ең жақсысы осы пластилин. Синтепонмен жасағанда маған ұнаған жоқ, осы пластилинмен жасаған ұнады. Мә, мынау күшті жылтырлақ. Күшті болды, мінекей, үшеуін жасадық біз уже. Иә, міне. Қай, мен үлкен шарик істеп жатырмын. Мынау кішкене былай не істеп кетті, иә. Мынау синтепонмен жасағаным жоқ, ұнаған жоқ. Алып тастап, пластилин салайын ба ішіне? Алып тастаңыз. Пластилин саламын мынаның ішіне, алып тастап. Мінекей, достар, менің мантыларым дайын болып қалды. Үш мантым дайын болды. Бірақ мама, оған бәрін әлі істеу керек қой. Істейміз ғой қазір. Адикош Көп шығады. Оранжевый манты жасап жатыр. Иә. Күшті болып. Достар, синтепонмен істеудің қажеті жоқ, осындай пластилин алып, пластилинмен жасаңдар. Мына жақта Аянат синтепонды- қызыл манты жасап жатыр. Қорқып алып келсек. Сарайдан ба? Сал, сал, әлде де саласың, Аянат, толтырып сал анаған. Күшті, мынаны қараңдаршы. Андан қараңыздар, сосын Қиық пиық өз орнына келе қояды тек, күшті болып. Осы аламын да. Мантушки, мантушки, күшті болып манты. Мамасы, папасы, баласы болып тұр мына үшеуі. Бірақ барлығы бір түспен болу керек та. Неге әртүрлі болған жақсы ғой. Міне, енді Қане, көзін енді саламын. көздерін сал, көзін, аузын, мұрнын. Қарамен саласың ғой. Ой, түсіп кетті. Достар, мінекей, менің мантушкаларым. Жылтырақ манты, қызылы. Мамасы, папасы, баласы болып тұр. Аянаттың мантысы. Әке, жақындатшы камераға. Көп пластилин. Әдемі болып шықты Аянаттың мантысы. Ал менің мантым. Әдемі, дайын Мен болып қалды, жақта иә. қайта өзім А, жасыл да бар ма? Өзім істеймін. Мә, Аянат, сен мынау нешіншісі? Біреу ма? Біріншісі. А, екіншісі, үшіншісі. Үшін екіншісі қайсысы? Мынау О, әдемі болып шықты. Біріншісі қайсысы? Сары. Сарыны мен жасадым ғой, сенің артыңды жалғастырып кеттім да. Осылай. Кішкене не істеп жүр, андай қылып жалпайтып жүр, бас үстінен басып басып жүр. Е, сөйтіп енді ауыздарын, нелерін саласың, иә? Иә, Әдемі мен болып фиолетовый мен саламын. Ойбой десейші, оны сатып алып соншаманға, иә? Мен үстіне жылтырлақ себемін. Тағы да ма? Бәрі өзі негізі біреу бір жылтырақ болу керек қой арасында. Жарайды, өзің білші. Синтифон жылтырлақ Синтефон емес, А, пластилин. істеп тастадыңыз ба просто? Синтефонын алып тастадым ғой ішіне. Ана суретін салайын. Мен просто мынаны істегім келіп тұр да, крем. Сыртына кішкене крем жағылады, сол кезде анау жылтырақтар жақсы жағылады, иә. Иә. Өйстіп өздеріңіз де істесеңіздер болады. Мамаларыңызға: «Мама, мама, алып берші жылтырлақ манты», — десеңіздер болмайды. Жылтырлақ манты өзінен де күшті ғой осы. Қолдан жасағанда. Иә. Мынау да, білмеймін, бірдеңелерді істеп отыр, пластилинмен былықтырып отыр мына қыз да. Мә, мама, қалай себемін? Көп себіп кетеді ғой қазір. Жоқ, да, ананы қалай септің, солай сепсеңші. Ашып беріңізші. Жылтырақ мантыны әбден жылтыратып жатыр, жып жылтыр қылайын деп жатыр. Мен де жылтырлайын. Қайда жылтыр? Неге аузын жауып тастадыңыз? Төгіліп қала ма деп. Керек па? Иә. Достар, міне біз Та-дам! мантиямыз. Мантыларымыз күшті болып шықты, иә. Мына осындай бірінші жылтырлақ манты. Жылтырақ манты. Сары манты. Сары манты, сары мантай деп қойды оған. Қызыл манты. Қызанақ деп қойды, ат қойды қойған, иә. Осындай көк. Мына жерде дәу қылып жасадық, мынандай қылып. Қоя тұршы, Аю. Қане, түрін, түрлерін көрсетші. Тілдерін қара, мінекей. Иә, иә, Аю Аюкадан бас алып тастады. Кішкентай. Мына жақта бөпе. Мына бөпені кім көрді, достар? Көрдіңдер ма, ерке қыздардан гигант бөпені? Достар, Айраттың жасаған, Айнат менің жасады. жасаған любимый. Қанекей, жылтырақ, мінекей. Қолымыздың бәрі фломастер, фломастер болды. Мынау жылтыр манты ішіндегі. Достар, мына әрқайсысына аттары айтып шығайын ба? Айта. Мына аты қандай? Мынаның аты Сарыбек. Сарыбек. А жаңа не дедіңіз? Сармантай деді. А, Сармантай, иә. А мына аты Қызанақ, а мынаның аты Роза, Розагүл. А мына аты жоқ. Мына жылтырлақ бұл. Жылтырлақ Жылтырақ гүлдер. Манты, иә. Мына Оны мына аты қандай еді? Мен жаңа қойдым. А, мынаның аты Фунтита. А. Фунтита. Кетші. И мына осындай. Шықты, достар, қолдан жасап алдыңдар, мінекей, осындай. Бүйтіп бүйтіп ойнай бересің, мінекей, өз орнына келе қояды қайтадан, әдемі болып. Қысып қысып тастайсыз қаншама, өз орнына келе қояды. Фломастер қыласың, қолымыздың бәрі фломастер жатыр ба? Әдемі болып шықты, достар. Мына аты Еркетай. Еркетай. Достар, біздің Видеомыз жылтырақ мантылар қолдан жасаған. Басып кетіңіздер, тіркеліп кетіңіздер. Енді сау болыңыздар. Иә, біздің қолдан жасаған жылтырақ мантыларымыз ұнаса, бізге лайк басып, сендер де осылай жасап көріңіздер. Бөпе, гигант бөпе. Пока, пока, достар. Мына жерде Аяука шашын бәрі шешіп тастап отыр.